Қазақстан тынық мұхиты Ляньюнган портындағы логистикалық терминалын кеңейтіп, айлақ арқылы жүк тасымалын ұлғайтуды көздеп отыр. Бүгін Бейжінде мемлекет басшысы көрші елдің Цзянсу провинциясының халық өкілдерінің бүкіл халықтық жиналысы тұрақты комитетінің төрағасы, партия комитетінің хатшысы Лоу Чжицзюнмен кездесті. Тараптар Қазақ-Қытай бірлескен халықаралық логистикалық компаниясын дамыту жайын талқылады. Еліміз айлақ арқылы жыл сайын 150 мың контейнер жүк өткізе алады. Ал 2020 жылға қарай айлақ-Қытай арқылы жылына 30 миллион тонна жүк өткізуге мүмкіндік береді. Бұл кезде контейнерлер саны 500 мыңға жетеді. Көрші ел Қорғастағы арнайы экономикалық аймақтың әлеуетін арттыруға да инвестиция салатын болды. Для Казахстана сотрудничество с провинцией Цзянсу. Қазақстан үшін Цзянсу провинциясымен ынтымақтастықтың зор маңызы бар. Біз Қытай Халық Республикасы басшылығымен уағдаластық бойынша Ляньюнган портында жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бұл Қазақстанның тынық мұхитына тарихи тұрғыда алғаш қадам басуы. Мұны ынтымақтастығымыздың басы ғана деп ойлаймын. Ляньюнган әлемдегі ең ірі әрі жүк өткізу мүмкіндігі кең 20 айлақтың біріне жатады. Ал порт орналасқан Цзянсу көрші елдегі логистикасы мықты дамыған аймақ. Бұл провинция Қытайдың ішкі жалпы өнімінің 10% беріп отыр. Развитие стало подписание во время встречи на высшем уровне. Екі ел көшбасшыларының келіссөздері кезінде Цзянсу провинциясы мен Харгос шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын дамыту, логистикалық инфрақұрылым қалыптастыру, индустриалды паркын дамыту жөнінде келісімге қол қойылды. Инвестиция мөлшері 6 миллион долларды құрайды. Бұл қаражат алдағы 3 жылдан 5 жылға дейінгі аралықта жаратылатын болады. Цзянсу үкіметі Қазақстанмен әріптестікті кеңейтуге мүдделі.